Армысыздар, сіздермен бірге диасораз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Жанармай құю бекетіндегі қанды оқиға Алматы облысының тұрғынын не үшін өлтірді? Мессенджерлерге көшті, тыйым салынған вейптар интернетте сатылады. Талдықорғанда жоғары қызмет ұсынған алаяқ ұсталды. Алматы облысында 29 жастағы ер адамға 12 рет пышақ сұққан, салдарынан жәбірленуші сол жерде көз жұмды. Жан түршігерлік оқиға жайлы әлеуметтік желіде ақпараттар пайда болған. Екі ер адам есіктегі жанар жағармай құю бекетінің аумағында жанжалдасқан, ашуға булыққан біреуі екіншісіне пышақ ала жүгірген. Полиция күдікті ұсталған және уақытша қамау изоляторында қамалған мәлімдеді. Кісі өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Болған оқиғаның мән-жайын анықтау үшін жедел тергеу шаралары жүргізіліп жатыр. Өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Жетісу облыстық полициясы 25 миллион теңгені жымқырған акционерлік қоғам филиалының директорын ұстады. Күдікті өзінің қызметтік жағдайын асыра пайдаланып, қолма-қол ақша алып жоғалып кеткен. Күдікті өз күнәсін мойындап, ақшаны жеке қажеттілігіне жұмсағанын айтты. Полицейлер Алматы облысында 2 миллион теңге болатын вейптерді заңсыз сатқандарды ұстады. Заңсыз сауда WhatsApp Messenger арқылы жасалған. Арна арқылы заңды бұзған ер адамға 700 мың теңге мөлшерінде айыппұл, не сол көлемдегі түзеу жұмыстары, я 50 тәулікке дейінгі мерзімге қамауға алынады. Осындай баппен Батыс Қазақстан облысының тұрғыны ұсталды. Телеграм арқылы пайдалануға тыйым салынған құралдарды сатқан. Батыс Қазақстан облысының тұрғыны кәмелетке толмаған жасөспірімге электронды темекі сату кезінде ұсталды. Оның тұрғылықта жерін тінту барысында 100-ге жуық бір реттік темекі, оны жеуге арналған құрылғылар мен сұйықтық табылып тәркіленді. Аталған оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Естеріңізге сала кетсек, мемлекет басшысы темекі өнімдерін вейптарды, хош-иістер мен оларға арналған сұйықтықтарды сатуға, таратуға, сондай оларды жарнамалауға тыйым салатын заңға қол қойған еді. Аталған заң биыл сәуір айында күшіне енді. Орал қаласының ортасында ұрлық видеоға түсіп қалды. Ер адам түнде кеңселердің біріне кіріп сейфті алып кеткен. Онда шамамен миллион теңге болған. Полицейлер Батыс Қазақстан облысының 26 жастағы тұрғынын ұстады. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамауда. Тоқтатпаңыз, солтүстік Қазақстан облысында есірткі сатқан үшін Петропавл қаласының тұрғыны 13 жылға сотталды. 39 жастағы әйел бұған дейінде тыйым салынған заттарды сақтаған үшін жазасын өтеген. Ақпан айында синтетика сататын интернет дүкенде жұмыс істеген. Қылмыскердің үйінде сондай-ақ өзі жасырған орындардан полиция қызметкерлері синтетикалық есірткілерін тәркіледі. Әйел наркологияда есепте тұратыны белгілі. Ол есірткіні интернет дүкенінен өзіме аламын деп сендірмек болған, алайда полицейлер оның үлкен көлемде сатумен айналысқанын дәлелдеді. Алматы облысында қарасора плантациясы жойылды. Онда 7000-нан астам бұта өскені белгілі болды. Учаске құрамында есірткі заттары бар өсімдіктердің арнайы егілгендігі анықталды. Құрамында есірткі заттары бар өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді заңсыз өсіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Шығыс Қазақстан облысының тұрғыны 3 жылға сотталды. 28 жастағы қылмыскер Талдықорған қаласының тұрғындарын алдап келген. Ол адамдардың сеніміне кіріп, жалақысы жоғары қызметке орналастырамын деп уәде берген. Ол қызмет үшін 150 мың теңгеден 500 мың теңгеге дейін ақшалай сомманы алып отырған. Осылайша 2 айдың ішінде Талдықорған қаласының 8 тұрғыны жалпы соммасы 3 миллион теңгеге алданып қалды. Жазасын өтеу үшін сотталған адам Семей қаласының қауіпсіздігі орташа колониясына келді. Мекемеге келгеннен кейін онымен тәрбие жұмысы жүргізілді. Карантиндік бөлімшеден шығу бойынша ол сабын өндіру цехына жұмыс орналасты. Оның жалақысының бір бөлігі талап арыздарды өтеуге кетеді. Қарағандыда 7 адам лифте қалып қойды. Кабина үйдің 2-ші және 3-ші қабаттары арасында тоқтап қалған. Құтқарушылар адамдарды шанс құралдарының көмегімен шығарды. Тұрғындарға медициналық көмек қажет болмады. Денсаулықтарына зиян келмеді. Осымен жаңалықтар легітемем. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.